Камбоджаның 14 провинциясын алапат тасқын жайлады. Соңғы мәліметке қарағанда 11 адам қаза тауып, 10 мыңдай отбасы қауіпсіз жерге көшірілген. 100 мыңдай үймен 25 мың гектар күріш алқабы су астында қалды. Қазір көптеген аудандарда құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, құрбандардың ішінде балалар да бар. Провинция басшылары ауыл тұрғындарына үйден шығу үшін қайыққа мінуге кеңес берді.